Қылқалам шеберінің негізгі ерекшелігі оның еңбектерінің бояуы қанық, композицияға бай, сонымен қоса адамның жан дүниесіндегі рухани толқыныспен үндестік табатын нәзік сезімге құрылған ортаны сезіну арқылы басқаша көзбен қарайтын өнер иесі болуы. Шығыс Қазақстан өнер музейінде 7 шілдеден бастап бағаналы залда «Керемет графика» атты кезекті суретшілер көрмесі келушілер назарына ұсынылды. Мұражайда графикалық жұмыстармен қатар сәнді қолданбалы өнер туындылары және мүсіндер қойылған. Ал биылғы жылдан бастап біз біраз зерттеудің нәтижесінде бірнеше мақсатпен осы керемет графика көрмесін ұйымдастырдық. Бұл көрменің негізгі мақсаты осы қала тұрғындарын және келушілерді жалпы өнер қайдан пайда болды деген сұраққа ойландырғымыз келеді. Екіншіден графиканың тарихымен таныстырғымыз келеді және үшіншіден осы керемет және суретшілеріміздің өмірімен таныстырғымыз келеді. Қазақ бейнелеу өнерін Әбілхан Қастеевсіз көз алдымызға елестете алмаймыз. Ол 20-30 жылдары Қазақстандағы болашақ суретшілер одағының негізін қалаушылардың бірі саналды. Қазақ бейнелеу өнерінің көшбасындағы ардақты басшы, құрметті ұстаз. Халықтың халық күйін ғана емес, ішкі жан дүниесінің дірілін, мінез құлқы мен қабілетін шығармаларында астастыра білген ұлы тұлға. Мұражай дәрежесін көтеріп тұрған белгілі суретші Әбілхан Қастеевтің 7-8 перспективада салынған «Ыстықкөл» атты құнды суреті көрменің сәнін ашып тұр. Ал ең жас суретшілердің бірі Арынқұл Әсемнің «Өз тегіңді ұмытпа» атты жұмысы «Жас толқын» байқауында бас жүлдені жеңіп алған. Киізді құрғақ басу техникасымен орындалған туынды өнердің пайда болу тарихынан сыр шертеді. Бұл көрмеде Әбілхан Қастеевтен бастап, осы кейінгі жаңа заманауи Леонид Агейкин, содан кейін Николай Павлович Аштеманның, содан кейін Марат Исмаил сияқты жерлес суретшілеріміздің жұмыстары да қойылған. Жалпы графиканың пайда болуының өзі бұл бір керемет дүние. Қазіргі таңда тарихымызды алып қарасақ, жалпы графика деген сөзінің өзі тырнаймын, тырнап жазамын, сызамын деген сөзден шыққан ғой. Ал жалпы бұл жазу сызудың өзі қазіргі таңда 30-40 мың жыл бұрын пайда болған деп қазір зерттеліп жатыр. Тіпті өнердің қашан пайда болғанының өзін әлі бір тарихшы да, бір архитектор да, бір философтар да зерттеп оны әлі түбіне жеткен жоқ. Міне біз осы тұрғыдан жаңағы көрермендерімізді ойландырғымыз келеді. Музейде сонымен қатар гобеленші Мәлік Мұқановтың ерекше стилде орындалған сақ скиф дәуіріндегідей аңдар бейнесі бейнеленген гобелені қойылған. Бұдан бөлек көрмеде Исатай Исабаев, Евгений Сидоркин сынды бейнелеу өнерінің белді мүшелерінің туындылары ұсынылған. Аталмыш шаралар өлкенің сурет өнерін өркендетуге зор үлесін тигізуде.